Kazakistan'dıklar ay sayın tapkan karajatının teğen jartısın azıq tülükke jımsaydı. Prezident elimizden alumettik ekonomikalı damu meseleler jöndegi kengitilgen kengeste inflyatsiya ösken sayın halıqtın tabısı kunsuzdan jatkanın aytta. Otandık önümderden kızıgın kore almay otur. Masal, aul şaruashlığı tavarların saxtau koymaları jetispeyd nemese әбден тозған. Субсидия ұстағанның қолында, тістегеннің аузында кеткен. Сонымен халықтың табысын кім және қалай арттырады? Азық-түлік бағасы не болмақ? Шағын және орта бизнесті қолдау үшін қандай шаралар қабылданады? Тілшіміз Асылбек Тойбек тарқатады. İnflasyonun tejeude hükümetin hareketi jetkiliksiz bolup otur. Ağpan ayında şektin şıgıp 21,3%'a bırak jetken. Saldarınan azıq-tülük bağası sonu 15 yılda bolmağan dengege kımbattağan. Esesine inflasyon ösken sayın halıqtın tabısı da kunsızdanıp jatır. Jurttın tabısın, alumiyettik salanın şıgısı esemnen artırudun da şegi var. Biz osı şekke jetken siyahtımız. Buğan kosa tutunu neseylerinin kulemi artıp baradı. Bül hareket İnflasyon кезінде жан бағудың амалы. Бірақ мұндай ахуалдың әлеуметтік және саяси салдары өте ауыр болуы мүмкін. Тіпті банктердің өзіне қауіп төндіруі ықтимал. Өз кезегінде үкімет басшысы наурыз айында жылдық инфляция 18,1%-ға дейін баяулады деп ақталды. Енді 2 есеге дейін төмендетемін деп сөз берді. Халықтың табысын арттырудың бағдарламасы іске асырылуда. Биыл 4,4 миллион адамды көтерілген әлеуметтік төлемдермен қамтуға 4,6 триллион теңге бөлінді. Халықтың табысын арттыру шаралары аясында 3 миллионнан астам адамның жалақысы өсті. Сондай-ақ президент ауыл шаруашылығы және өндіріс салаларында мардымды даму жоқ екенін айтты. Ауыл шаруашылығы өнімдері ысырап болып жатыр, себебі сақтау қоймалары жетіспейді. Қарапайым шаруалар болса, субсидия ала алмай сарсаңға түсіп жүр. Амалын тауып алған пысықайлар қазына қаражатын өндіріске емес, қалтасына салған. Ал елімізде өндірілетін тауардың көлемі ішкі сұранысты қамтамасыз ете алмай отыр. Әлі күнге импортқа тәуелдіміз. Вопросу насыщения рынка отечественной продукции. Нарықты отандық өніммен толтыру олардың өндірістік факторларының өзіндік құнын төмендету мәселесіне ұрандармен уәдесіз жан-жақты ойластырылған түрде қарау керек. Президент соңғы уақытта өзекті жанар-жағармай бағасына қатысты да тапсырма берді. Жанар жағармайдың бағасын көтеру мәселесінде дәл осылай қараған жөн. Түскен қаржыны делдалдар, яғни алып сатарлар емденіп кетпеу қажет. Оны жаңа мұнай-газ жобаларын жүзеге асыруға және мұнай өңдеу зауыттарын жаңғыртуға жұмсау керек. Поэтому правительство должно принять дополнительные меры по повышению налоговой отдачи для государства при пересмотре цен на нефтепродукты. Тоқаев табысты Қазақстаннан тауып шетелде шашатын ірі бизнес өкілдеріне де сын айтты. Оларды елдегі әлеуметтік мәселелерді шешуге көбірек үлес қосуға шақырды. Ал елге қайтарылған активтер мен мүліктер қолды болып кетпеуін ескертті. Қазақстанда адал әрі ашық жұмыс істейтін бизнес өкілдеріне барлық жағдайды жасаймыз деп өтетті. Үкімет пен әкімдерге инвестиция тарту бағытындағы жұмыстарды жандандыру жүктелді. Бұдан былай маңызды инвестициялық жобаларды прокуратура сүйемелдейтін болады. Асылбек Тойбек, Жібек Жолы.